Бүгін 21 наурыз, бұл енді республика көлемінде үлкен айтулы күндердің біріне айналғалы отыр. Өйткені еліміздің президентінің тапсырмасына сәйкес, сонымен қатар Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің ұйымдастыруымен таза табиғат атты үлкен шара жүргізіліп жатыр. Бұл шара өңіріміздің тек қана табиғаты қолайлы жылы өңірлерінде ғана орын алады. Біздің Маңғыстау облысында үлкен осы шара атқарылуда. Таза табиғат акциясы 5 бағытта жүзеге асырылады. Бұл мекенім жасыл орманым атты бүкіл жалпы республикалық ағаш отырғызу шарасы. Сонымен қатар бұл менің ағашым деп аталатын мектептегі оқушылардың арасында өткізілетін шара. Сонымен қатар таза су айдындары, таза жағалау, содан кейін бірге таза Қазақстан атты үлкен жалпы республикалық сенбілік. Бүгінгі таңда қазір мына жаңадан салынып жатырған шағын аудандарды көгалдандыру мақсатында айланд және туя ағаштарын өткізу шарасын бастағалы отырмыз. Сонымен қатар 16, 17, 18, 19 қан орталығының аумағы 3 ауданда 3 орында ағаш отырғызу жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар Кішой, Маша мен Маңғыстау аренасы аумағында сенбілік жұмыстары жүргізіледі. Бұл шараларға енді барлық мемлекеттік органдар, барлық мемлекеттік қызметшілер, сонымен қатар Халықтар достық ассамблеясының, жастар орталығынан, еріктілер деген сияқты барлық тұрғындар қатыстырылады. Жалпы енді біздің Маңғыстау өңірі топ 10 деп аталатын үлкен туристік өңірлердің қатарына кіріп отыр. Биылғы таңда жүзеге асырылып отырған бірнеше туристік орындар, енді өзімізге белгілі жаңа орындар ашылып жатқан. Енді осыған сәйкес болашақта да келетін халықтың, туристердің де қатары көбейеді деген мақсатпен жергілікті өзіміздің халықты осы табиғатымызды аялап, жалпы халықты осы қоршаған ортамызды көгалдандыруға, тазалыққа, ортаны сақтауға шақырамын. Ең болмаса осы еккен ағашымызды күтіп ұстауға атсалыссақ деймін. Және қолымыздан келгенімізше бар ағашымызды жерге отырғызып, болашақ ұрпаққа үлкен бір өзіміздің артымызға мұра қалдырсақ деген сенімдемін. Мерекелеріңіз құтты болсын.